Сәлем достар, Нәкізет каналына қош келдіңіздер. Сіздермен бүгін мен Ақниет және менің сіңлім Насихат. Сәлем. Сәлем достар, бүгін бізде челлендж Ақниет пен Насихат бір түсте деген, яғни міне көріп тұрғандарыңыздай бірдей сумка ұстап алған, ал қазір бірдей киім алатын болады, киіп көретін болады киімді. Мысалға, мына киімді таңдаса, Ақниет Инабат та Насихат та соны киіп көреді. Ал мен бағасын көрсетіп кетемін сіздерге, қанша екенін осылай бағасын көрсетіп тұратын боламын. Ал ендеше басталды. Қай киімді таңдайсың, Ақниет? Бірінші мен таңдағым кетті. Мынаны киемін. Осыны таңдап қазір киіп көретін болады, екеуі бірдей. Міне достар, осындай болып тұрады екен. Достар, міне сіздер комментарияға жазып отырыңыздар, қай киім сіздерге ұнады. Міне екеуіне керемет жарасып тұрған сияқты. Достар, біз бұл киімдерді алмаймыз, біз тек қана сіздер үшін түсіріп отырмыз, біз бағасын көрсетіп отыратын боламыз, киген кезде қандай болып тұратынын. Қазір мен сіздерге бағасын көрсетіп кетемін. 14 990 теңге тұрады екен. Ал енді Насихат таңдайды. Енді екеуің бірдей соны алып киіп көріңдер. Насихатқа кішкене размер кішкентай алу керек. Размер кішкентай. Міне достар, осындай тұрады екен. Түсі қандай керемет ашық түс, е? Бұның бағасын көрсетіп кетейін мен. Бұл да сондай бағада екен ғой, 12 990 теңге. Осының көк түсі бар. Иә, тура осының көгі Ақниетте бар. Енді оны Ақниет таңдап жатыр, осыны киіп көретін болады екеуі бірдей. Ақниет осының көгін мектепке киіп барады, өйткені тура өзінің формасына сәйкес көк түсі бар. Достар, осындай болып тұрады екен. Сап-сары болып кеттіңдер ғой. Осындай. Бұның да бағасы, сол барлығының бағасы бірдей екен. 12 990 теңге екен. Енді басқасын таңдап көріңдер. Ал енді Насихат таңдайды. Түсі әдемі екен. Осындай болып тұр. Вау, түсі қандай керемет. Түсі әдемі екен. Кәне арт қарашы. Вау, артында осындай. Арты да күшті екен, керемет. Бағасын көрсетейік бұның. Бұның да бағасы сондай екен. Матасы су өткізбейтін мата екен. Күшті, маған осы ұнады түсі. Енді Ақниет таңдайды. Мен осыны таңдаймын. Динара. Енді киіп көр. Кішкентай алдында түсесіз. Достар, мынау да жаңбырға киетін екен. Су өткізбейді екен. Іші де өте ыңғайлы. Іші күшті. Күшті. Түсі де, суреттері де әдемі екен, иә? Артқа қарашы кәне. Бұның бағасы 14 990 теңге екен. Енді Насихат таңдайды. Ал, киіп көріңдер. Вау, түсі керемет екен. Арт қараңдаршы. Артында сумочкасы ма, бірдеңесі бар екен мынаның. Мындай баулары бар артында. Не бау екенін білмеймін. Екеуінде де сондай. Болды, алды қараңдар. Ұнады ма сендерге? Күшті екен, иә? Бәрі керемет екен, достар. Міне, осындай болды, барлығы да киіп көрді. Қайсы киім ұнаса, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Комментарийға Қайсы қай киім ұнады, соны жазып кетіңіздер. Ал ендеше Подписание басуды ұмытып кетпеңіздер. Ұмытпаңыздар. Каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Ендеше, сау болыңыздар. Сау болыңыздар, пока.